Коничива. Охайо. Жапон тілінде сәлеметсіздер ме, қайырлы таң дегенді білдіреді. Эфирде таңғы ас айдары. Ал менің жапон тілінде сөйлеп тұрған себебім, біз бүгін жапон тағамын әзірлейміз. Жапонияның белгілі жазушысы Харуки Мураками таңғы астың маңызының зор екенін айтып кеткен. Емен онымен толықтай келісемін. Ал біз бүгін дайындайтын тағамның аты айекодон. Қазақшаға аударғанда тауық пен күріш қосылған жұмыртқа дегенді білдіреді. Айекодон тағамын дайындау үшін бізге соя соусы, аздаған қант, шамамен бір шай қасық жеткілікті. Бір түйір пияз, екі түйір жұмыртқа, аздаған тауық еті және суға піскен аппақ күріш. Кешеден қалған күріш гарнирі болса, лақтырмаңыздар. Өйткені бұдан керемет таңғас жасауға болады. Алдымен пияздан бастайық. Пиязды ортасынан бөліп, турайымыз. Жалпы жапондықтар тағамда неше түрлі дәм болғанды жақсы көреді. Аш қылтым, қышқыл, тәтті, ауызды қуыратындай ашшы. Жалпы бір тағамда бес түрлі дәм болған дұрыс деп есептейді. Пиязды турап, табаны отқа қойып, қыздырамыз, май құйып, пияз қуырамыз. Бірақ әзірге тауық етінде тура болайын. Көлемін көңіліңізге қарай әр түрлі жасасаңыз болады. Былайша айтқанда төрт бүршілеп турай береміз. Өте тез дайындалатын тағам. Соншалықты көп күтіп қажеті жоқ. Десекте жапондықтар өте сабырлы. Жер қозғалса да қозғалмайды деген қазақта мақал бар. Мемші сол тура жапондықтарға арнап айтылған сияқты. Және еңбек қор. Тынбайды. Тура мен сияқты. Мен де тынбайым. Таң атпай, ұйқыдан оянып алып, таңға ас жасайым. Деп арасында өзімді мақтап жіберетінім бар. Айып етпеңіздер. Таба қызды. Майды құямыз. Мен тағамға майды өте аз қосам. Май қызғаннан кейін табаға пиязды саламыз. Араластырамыз. Өзі еркектер солай ғой. Тамақ жасаса, үйдің барлығын көк түтін қыламыз. Пиязды аздап қуырғаннан кейін соя соусын құюды ұмытпаймыз. Екі қасық. Ас қасық менен толтырып. Біреу. Және... Және екеу. Және олар жапондықтар соя соусын кез келген тағамға қосқанды жақсы көретін әдеттері бар. Қант саламыз шамамен бір шай қасық дедік. Қант пен соя соусын қосқаннан кейін тағы да бір екі рет араластырып, тауықты да табаға аттандырамыз. Тауықтың еті жұмсақ, өте тез піседі. Оның үстіне соя қосқасын, қант қосқасын жұмсақ болып піседі. Ал тауық еті қуырылып жатқан кезде жұмыртқан әзірлеуге кірісеміз. Жұмыртқаны бұл жолы тек жарамызды араластырамыз. Ал тауық қуырылып болған сияқты. Тағы да бір-екі рет араластырып жіберген артық болмайды. Араластырып, бетіне ақырын жұмыртқаны құямыз. Жұмыртқаны құйып, қақпағын жауып, бар болғаны 2 минут күтеміз. Ал тауық толығымен піскенше, мен күрішті әдемі ыдысқа орналастыра бастаймын. Күрішті ыдысқа салғаннан кейін, табадағы жұмыртқаны
бұзбай сол айымен әкеліп бетіне орналастырсаңыз болады. Қараңыздар, тіпті бір емес, бірнеше адамға жететін таңғы ас болды. Және соңында көк пиязбен безендіруді ұмытпаймыз. О, қараңыздар, қандай әдемі таңғы ас. Құрметті көрермендер, астарыңыз дәмді болсын.